Елбасы бүгін Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекти қабылдады. Халықпен кері байланысты күшейту, партия активінің сапасын жақсарту бойынша қабылданған шаралар мен саяси кеңестің кеңейтілген отырысына дайындық туралы ақпарат берілді. Былтыр партияға 213 мыңнан астам азамат жүгінген. Бұл 2018 жылғы көрсеткіштен 34%-ға көп. Сауалнамаларға сәйкес проблема туындаған жағдайда әрбір 4-ші қазақстандық партияға иек артады. Сонымен қатар партия жасақтарының саны өсуде. Олардың үлесі жарты жылда 2 миллион сайлаушыға артқан. Бірінші жарты жылдықта елдің бүкіл өңірін аралап шығу жоспарланып отыр. Бұл ретте проблемалық аудандар мен қалаларға, шалғайдағы елді мекендерге баса назар аударылмақ. Респонденттердің 40%-тен астамы партия қазіргі кезде тұрғындар үшін өзекті мәселелерді көтереді деп санайды. Халықтың мәселесін шешуде партия белсенді болуы тиіс. Елбасы қазақстандықтардың өмір сүру деңгейін жақсартуға бағытталған шараларды іске асыру барысында аймақтардағы инфрақұрылымды дамыту мәселесіне тоқталды. Әлеуметтік сала бойынша көп кездесулерді өткіздік. Ауданда әртүрлі сұрақтар болады, әлеуметтік желілерді көтеріп жатыр. Мысалы, темір жолдың үстінен жүгінші көпір салуға жалпы соны қарастырдық. Тағы жол мәселесі, бір емханада мысалы жылу болған жоқ, соны ақша тауып, келесі жылы тағы жолдар мәселесі шешілген. Астраханға дейін жол саламыз биыл. Үлкен жол. Ақтөбеден Атырауға дейін жол келеді. Былай қарай Ақтауға дейін жол бар қазір. Көп жолдарды бітіріп, аудан арасындағы жолдарға көшеміз қазір. Халыққа ең керегі сол болады.